Ақтаудағы жалғыз тегін жағажай тазаланбайды. Көк айдың жағасындағы жағымсыз балдыр иісі қолқанға бар. Шомылу маусым әлдеқашан басталып кетсе де, кәрі теңіздегі санитарлық жұмыс баяу. Ал жағалауды тазалауға тиісті мекеме теңізге дейінгі аумақта санитарлық жұмыс жүргіземіз деп отыр. Сонымен қала тұрғындарының наразылығын тудырған жағалауды балдырдан кім тазартады? Тойгүл Нұржанқызы тарқатып айтсын. Көптің қалтасы көтеретін әрі қала ішіндегі жалғыз тегін жағажай бірінші шағын ауданда орналасқан. Алайда мұнда демалыс іздеп келгендерді алдымен қоқыс, одан кейін теңіздегі иісі қолқаны қабатын балдыр қарсы алады. Салдық пілер таза онша емес қой. Шаш жатады мұсы олар. Көрдің ба, мынадан ары қарата шығып жүрсең, бүткіл лай болып жатыр. Ешқай тазаланып жатқан дым жоқ оны. Иә, тегін жағажай әлі тазаланып жатқан жоқ. Ақтау қаласы әкімдігі мен Green City Ақтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арасында теңіз жағасына санитарлық жұмыс жүргізу үшін 2 айлық келісім шарт жасақталған. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер тиісті мекеме жұмысты бастап кетті дейді. Алайда тазалықты неліктен жұрт көп шомылатын жерден бастамағаны беймәлім. Балдырларды қазір деген 4-ші шағын аудан, Сканай тропа жақтан, Пиар жақтан бастап, 15-ші шағын аудан Самал жаққа дейін жұмыстар толығымен атқарылып жатыр. Қазіргі таңда мына жерді біз полностью бітіргеннен кейін, бұған Приморский ол да кестеге енгізілген, ол жақта да тазалық жұмыстары жүргізілетін болады. Әкімдікпен 200 миллион теңгеге 2 айлық келісім жасаған серіктестік директоры болса, бұл сомаға теңізді балдырдан тазалау жұмыстары кірмейді деп отыр. Қалалық теңіз жағалауындағы аумағындағы теңізге дейінгі аумақтағы жаңағы қосымша жаңа пластикалық пакет, баклажкаларды тазалау жұмыстарын толықтай жүргіземіз. Оған арнайы өзіміздің кезекші бригадамыз бар. Әкімдік пен серіктестіктің әрекетінен сен саларда мен салар атқа жемді кім салардың кейпін көрдік. Екі тарап теңізді балдырдан кімнің тазартатынын түбегейлі шешемін деп жүргенде, жасалған келісімнің уақыты 9 күннен соң аяқталады екен. Тойгүл Нұржанқызы, Мұхаммед Жаткам, Атамекен Бизнес, Маңғыстау облысы.